Айтманбайұлы, өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, тек-тегі жөнелтілсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз сарасы, ол ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымаздар парасы. Әуелі хаят хадисінің басы, қосарлы бәйт мысыл келді арасы. Қысынымен қызықты болмаса сөз, неге айтын пайғамбар менің аласы. Мешіттің құтпа оқыған ғұламасы, мінежат дуәлердің зарын аласы. Бір сөзіне қиыстырар, арбыра келгенше өз шамасы. Өлімгер кімінің бар таласы, сонда да солардың бар тыңдамасы. Әші алты сырты көмі сол жоқсысын, қазақтың келесер қай баласы. Бұрынғы ескайбеді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келеп, көр жерден өлең қыпты жоқтан қармап. Қобызбен домбыра алып тапта сарнап, мақтау өлең айтыпты әркімге арнап. Әр елден өлеңмен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп жынып жылдап, мал сұрап бәреуді алдап, бәреуді арбап. Жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз өлең бай деп мақтар құдай қарғап. Қайда бай мақтаншаққа барған таңдап, жиса да бай болмақта қанша малды ап. Қазаққа өлеңдігін бір қадірсіз, божырақ көрінеді солардан да. Ескі беше отырман бос мақалдап, ескі ақын шамал үшін тұрман зарлап. Сөз түзілді тыңдаушы сенде түзіл, сендерге де келеген енді. Батырды айтсам ел шаупағын талап, қызды айтсам қызықты айтсам қыздармалап. Әнші ен күн өткізбек әңгімеге, тыңдар едің әр сөзімін ғабылап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, күнгені мақ соған деп жұрт шабандап. Кісімсінген жеп кетер білімсіз қол, жіберсенік белеме қоп жамандап. Амалдап қарғайды талға жалғап, қосын мұнан біреу талғап. Мал жиып арамдықпен ұрлап қырлап, қосын десе қуанып жүр алшандап. Ақса-соқса бір пайда түсі не деп, елдің бойына елтіріп жау мұндалап. Үнсап, ұят, ар, намыс сабыр талап, бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғалым іздемейді, өтірік пен өсекті жөндей сабап.